A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa imamina wa qudwatina wa qurrati uyunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. وزيدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله الله تعالى قلوا من إمام أبو حامد الغزالي دن إحياء علوم الدين كتاب بوينشا وتبجد قن درس دير مزدار غرجة الغسترامز بس دير من وتكن درس دي جريكتن بر сипаты болу керек болған, жүректе табылу керек болған сипаттардың бірі, немесе халдың бірі, жағдайдың бірі Аллаға тәуекел ету тақырыбына кірген болатынбыз. Және Аллаға тәуекел етудің артықшылығы, сауабы жайында сөз қозғаған едік. Келесі имам Ғазали рахмаһулла қарастырған мәселе бұл хақиқату тәухид аллази хуа аслу тәуаккул. Бірінші мәселе бұл Аллаға тәуекел етуге негіз болатын. Алла Тағалаға тәуекел ету соның үстіне құрылатын мәселе ол Алла Тағалаға иман келтіру, Алла Тағаланы жалғыз деп білу мәселесі. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады: "И'лам анна тәуаккула мин бабил иман". Алла Тағалаға тәуекел ету иман бабына қатысты деді. Яғни ол Алла Тағалаға деген иманнан туындайтын мәселе. Ва джамиу абуабил иман ла тантазиму илля би илмин ва халин ва амал. Және иманның барлық баптары, яғни иманға қатысты дүниелердің барлығы білімнен және ішкі жағдайдан және амалдан құралады деді. Яғни білім, білу керек болған нәрсе бар, одан кейін содан туындайтын ішкі жағдай бар, состояние, хал және амал дейді, сыртқы сәрекет. Яғни осы үшеуі қосылып, былайша айтқанда Алла Тағалаға тәуекел етуді құрайды. Уаттауаккулу казалика янтазиму мин илмин хуал асл ва амалин хуас самара ва халин хуал мураду бисмит тәуаккул. Енді Алла Тағалаға тәуекел етуде осы үш нәрседен тұрады дейді. Біріншісі білімнен, ол негізі дейді тәуекелдің, және амал амалдан тұрады. Амал Алла Тағалаға тәуекел етудің несі, жемісі. Демек, иман бар, яғни білім бар және жеміс бар. Ва халун хуал мураду бисмит тәуаккул. Және үшіншісі ішкі жағдай. Сол ішкі жағдайға тәуекел деп айтылады дейді. Яғни Алла Тағалаға тәуекел ету бұл адамның ішкі жағдайы. Енді ондай болса, бірінші сол адамның тәуекеліне негіз болатын, Алла Тағалаға тәуекел етуіне, Аллаға ісін тапсыруға, Алла Тағалаға арқа сүйеуге, осылай айтуға болса, соған себеп болатын, яғни сіздің тәуекеліңізді туындататын иман жайында айтып кетейік дейді. Иман деген бұл растау. Иман растау. Яғни сіз жүрегіңізбен ең бірінші кезекте бір нәрсені растайсыз. Құранда Алла Тағала Юсуф алейхиссаламның бауырларының сөзін келтіреді. Әкесіне айтқан: "Уа ма анта би муминиллана ва лау кунна садиқин". Біз рас айтып тұрсақ та, сен біздің сөзімізді растамайсың деген сөзін келтіреді. Осында растаушы деген сөзге қатысты мумин деген сөз келеді. Уама анта би муминин. Яғни сен мумин емессің деп жатыр. Мумин емессің деген сөздің мағынасы сен растамайсың біздің сөзімізді. Біз шын айтып тұрмыз. Юсуфты қасқыр жеп кетті, алдап тұрған жоқпыз. Біз рас айтып тұрсақ та сен бізге сенбейсің, бізді растамайсың деген осындай сөзде Алла Тағала мумин деген сөзді келтірді. Мумин деген яғни бірінші кезекте жүрекпен растайтын адам. Енді сол жүректегі растау, әлгі білім күшейген кезде яқиын дәрежесіне жетеді.
яқин дәрежесіне жетеді. Яқин дәрежесі деген ол жай растаудан қайда күшті. Мысалы, Муса алейхиссаламның кезіндегі Муса алейхиссаламмен жарысқа түспекші болған сиқыршылар. Олар Алла Тағалаға сол жерде иман келтірді, және олар бірден яқин деңгейінде иман келтірді. Яқин деңгейінде. Неге? Өйткені олар анық ашық белгілерді, мұғжизаларды көздерімен көріп тұр. Сол себепті олар яқин деңгейінде иман келтірді де, Фирауын, «Ла усалибаннакум фи джудуин нахл», сендерді әлгі ағашқа керіп өлтіремін. «Усалиб» деген «салиб» дейді арабша, «салиб» деген яғни бағанағы «керу», ағашқа керу. Және ағашқа керу деген кезде негізі араб тілінде «аля» деген сөз қолданылады. Ағашқа керу, «аля». А бірақ бұл жерде «фи» деген сөз қолданылып тұр. «Фи» деген бір нәрсенің ішінде дегенді білдіреді. Негізгі мағынасы, арабша оқитындар, арабша оқып жүргендер оны біледі. «Фи» деген бір нәрсенің ішінде дегенді білдіреді. Мысалы, «ана фил байти», «мен үйдің ішіндемін», «мен үйдемін». «Үйдемін» деген сөз, яғни «үйдің ішіндемін» деген. Енді ағашқа керу, ол ағаштың сыртына болады. Бірақ не үшін «фи» деген сөз қолданылып тұр? Фирауын айтып жатыр, «мен сендерді ағашқа керген кезде солай керемін». Сендерді ағашқа жабыстырып тұрып, жабыстырған кезде сендер ағаштың бір бөлігі болып, сол ағаштың ішіне кіріп кеткендей жағдайда боласыңдар деп жатыр. Яғни сондай деңгейде мен сендерді азаптаймын деді. Және «Ла уқаттаанна айдиякум ва арджулакум мин хилаф», сендердің қол аяқтарыңды кесіп тастаймын деді. Сондай, былайша айтқанда, қоқан-лоқы жасап жатыр, қорқытып жатыр. Сонда олар не деді? فَقْضِي مَا أَنْتَ قَاضٍ إِنَّمَا تَقْضِي هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Қалаған үкіміңді шығар, қалаған нәрсеңді істе, сенің үкімің бұл дүниеде ғана жүреді. Бұл дүниеде ғана жүреді деп, сонда сондай, былайша айтқанда, қолында билігі бар, қолында әскері бар, патша сендерге осындай жаза қолданамын деп тұрған кезде, олар иманнан бас тартпады. Неге? Өйткені олар яқин деңгейінде Алла Тағалаға иман келтірді. Жай, мысалы, біз сияқтылар. Сондай жағдайда не істейміз? Алла Тағала, жүрегімді көріп тұрсын ғой. Жүрегімде саған сенемін, бірақ өміріме қауіп төніп тұр. Деп сол жерде, мен енді бұны дін рұқсат берген ғой. Тілмен айтып тұрмын ғой, жүрекпен айтып тұрған жоқпын деп, сол жерде «уа, пирғауын» деп бірден басқа нәрсені істеп кететін едік, дұрыс па? Неге? Өйткені енді біз Құдайды растап тұрмыз ғой, бірақ растап тұрғанымен біздің иман деңгейіміз өзімізді сол жолда құрбан етуге жетпейді. Сол үшін де яқин деңгей ол жоғарғы деңгей болып табылады. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады: «Уа куллу тасдиқин биль қалби фахуа илмун, уа иза қауия суммия имана». Әрбір растау ол білім деп аталады деді. Яғни сен сол нәрсені білесің, соны растайсың. «Уа иза қауия суммия яқина». Енді ол күшейсе, ол яқинге айналады деді. Енді яқинның түрлері көп, ал бізге қажеті бұл сол тәуекелге негіз болатын яқин дейді. Демек, сіз Алла Тағалаға тәуекел ету үшін иманыңыз яқин деңгейінде болу керек. Жай әлсіз иманмен сіз Алла Тағалаға тәуекел ете алмайсыз. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады. Мысалы, сен «Ла иляха илляллаһу вахдаһу ла шарика ля». Алла Тағаладан басқа Құдай жоқ, оның серігі жоқ деген кезде бұл «Әл-иману бил қудра». Алла Тағаланың құдіретіне сен осылай, былайша айтқанда, иманыңды көрсетесің дейді. Және «Ләхул мүлк» деген кезде, енді бүкіл мүлік Алла Тағаланыңкі деген кезде, сен Алла Тағаланың, бұл жерде сол «Ләхул мүлк» деген кезде, Алла Тағаланың құдіретіне иманыңды көрсетесің дейді. Ал «Ла иляха илляллаһу вахдаһу ля шарика ля» деген кезде, яғни сол Алла Тағалаға сенетініңді көрсетесің осымен дейді. «Уа ляхул хамд» деген кезде,
Яғни сол сен иман келтірген, құдіреті шексіз, бүкіл дүниенің иесі болған Алла Тағала жомарт және даналық иесі деп соған иман келтіргеніңді көрсетесің дейді. Демек сіз «Ла иляха илляллаху вахдаху ля шарика ля, лахул мульк» деген кезде о Алла Тағала сен жалғыз құдайсың. Сенің құдіретің шексіз. Және саған мақтаулар болсын, өйткені сен жомартсың, сен даналық иесісің деп осы нәрселерді айтып жатырсың және соған іштей иман келтіріп жатырсың. Енді сол айтып жатқан сөзің Имам Ғазали рахимахуллаһ айтады: «Уасфан лазиман ли қалбихи ғалибан алейх». Сенің жүрегіңнің бір бөлігіне айналу керек деді. Жүрегіңнің бір бөлігіне айналу керек, яғни сенің жүрегіңде сол сенім әрдайым тұру керек. Алла Тағала, сен мен құдайымсың, бүкіл дүние сенінкі, және сен қалағаныңа, қалаған нәрсені өзіңнің даналығыңмен бересің, сен жомартсың деп адам осы нәрсеге иман келтіріп, және осы сенім оның жүрегіне кіріп, былайша айтқанда орнығу керек. Осы нәрсе орнығу керек. Неге? Өйткені алдағы уақытта Аллаға тәуекел ету үшін адамның жүрегіндегі әлгі сол сенім сезім тұруы керек. Егер ол сенім сезім болмаса, ол Алла Тағалаға тәуекел ете алмайды. Сол үшін де осы сенім адамның жүрегіне «уасфан ләзиман ли қалбихи» дейді, яғни жүректің былайша айтқанда бір сипатына айналу керек дейді. Мысалы, жүректі біз биологически тұрғыдан қарайтын болсақ, жүрек не деген кезде, мысалы жүректе мынандай тамырлары бар, мынандай бар, мынандай бар деп, яғни кез келген жүректе болатын бір сипатты айтамыз, дұрыс па? Тура сол сияқты енді рухани жүрек деген кезде, рухани тағалаға тәуекел ететін жүрек деген кезде, ол жүректе осы сезім тұруы керек әрдайым. Алла Тағалаға, Алла Тағала бір, бүкіл дүние Алланыңкі, Алла қалаған нәрсені қалаған құлына даналығымен өзі береді деген осындай сенім болу керек. Ал енді адамдардың барлығы бұл мәселеде бір деңгейде ме? Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, біреулердің иманы дейді, яғни «Ла иляха илляллаһу вахдаһу ля шарика ля», немесе «Ла иляха илляллаһ Мұхаммад расулуллаһ» деген сөзі бұл тек қана тілдің ісі болып қалады дейді. «Ва қалбуху ғафилун анху ау мункирун ля». Тәухидил мунафиқин. Жүрегі оған сенбейді, жүрегі оны жоққа шығарады, терістейді. Бұл мунафиқтердің иманы дейді. Тек қана тілмен айтылатын иман. Бұл иманның қандай пайдасы бар? Уахуа тәухидун би муджаррадил лисан. Тек қана тілмен айтылған тәухид дейді, тілмен айтылған кәлима. Оның қандай пайдасы бар? «Яасиму сахибаху фид дуния ани сайфи вассинан». Бұл дүниеде оны қылыштан сақтайды деді. Яғни, былайша айтқанда, әлгі мұсылмандар мен мұсылман еместер ислам тарихында шайқасты ғой. Сондай жағдай болған кезде бұл мұсылман болып есептеледі. Сол үшін мұсылмандардың қылышынан амандықта болады деді. Оның пайдасы осы дейді. Ахиретте пайдасы бар ма? Ахиретте пайдасы жоқ. Екінші иман, екінші деңгейі бұл айюсаддиқа бимағна лафзи қалбуху кама саддақа бихи умумул муслимин ва хуа атиқадул ауам. Жүрегімен әлгі нәрсені растайды, бірақ растау яқин деңгейінде емес. Жүрегіндегі сенімі яқин деңгейінде емес. Мысал, бір адам «Ла иляха илляллах Мұхаммад расулуллах» дейді, Алланың бар екеніне, бір екендігіне, бүкіл әлем жаратушысы екеніне сенеді, пайғамбарымызға сенеді, иманның шарттарына сенеді, бірақ иманы әлсіз. Мысалы, мүлдем құлшылық жасап жүрген жоқ ол адам, немесе құлшылық жасап жүрсе де жүрегіндегі иманы әлсіз. Осындай мәселелерге келген кезде Аллаға тәуекел етуі көрінетін жағдайларда, мысалы дүниемен сыналғанда, тағы да басқа да қиыншылықтарда, сондай бір мәселелерде ол тайып кетеді. Біз оны кәпір болды деп айтпаймыз ғой. Оның жүрегінде иман бар, бірақ сол иманына сәйкес амал ете алған жоқ. Неге? Өйткені оның жүрегіндегі сенімі яқин деңгейінде емес. Ол растайды, бірақ растауы оны тәуекел ету деңгейіне көтерген жоқ. Тәуекел ету деңгейіне көтерген жоқ. Мысалы, кейде
біреулер харам рызықты іздеп кетеді, дүниеге алаңдап, рызқына алаңдап харам дүние іздеп кетеді, харам кәсіп етіп кетеді. Енді бұл адам Алла Тағалаға тәуекел еткен адам ба? Алла Тағалаға тәуекел еткен адам емес. Неге? Өйткені Алла Тағалаға тәуекел етсе, ол Алланың бұйрығына қарсы шықпай Аллаға ісін тапсыратын еді. Бұның сол жүрегіндегі сенімі, бүкіл дүние Алланыңкі, рызық Алланыңкі деген сенім әлсіз болғандықтан да ондай әрекетке бара алмай жатыр. Ал енді үшінші деңгейі дейді, Әйю шәхидә зәлікә, әй лә иләһә илләллаһ. Лә иләһә илләллаһты жүрегімен сезіне білу дейді. Жүрегімен шынайы сезіне білу. Яғни оның иманы былайша айтқанда яқин деңгейінде. وَهُوَ مَقَامُ الْمُقَرَّبِينَ. Бұл Аллаға жақын құлдардың деңгейі дейді. Демек, ол кез келген істің артында Алла Тағаланы көреді. Алланың құдіретін көреді. Барлық нәрсе Алланың қалауымен болатындығын біледі, сезінеді. Сол үшін де Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады, Алла Тағалаға тәуекел ету осы үшінші деңгейдегі иманға байланысты болады деді. Үшінші деңгейдегі. Екінші деңгейдегі адам тәуекел ете алмайды. Үшінші деңгейдегі адам Алла Тағалаға тәуекел ете алады. Ол ля иләһә илләллаһ деген сөзді жүрегімен сезіне алған адам. Оның мағынасын сезіне алған адам. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады: "Айян кашифа лака алла фаила илләллаһ". Демек, ля иләһә илләллаһ деген кезде оны жүрекпен сезіну, бұл демек, бұл әлемде бір ғана істеуші бар. Істің иесі бар, ол Алла Тағала деп оны білу дейді, оны сезіну. Ва анна кулла маўджудин мин халқин ва ризқин ва атаин ва манъин ва хаятин ва маўтин ва гинан ва фақрин иля ғайри зәлика фал мунфариду би ибдаихи ва ихтираихи ва Аллах азза ва джал. Және бұл дүниедегі бүкіл жаратылыс, рызық, беру, бермеу, өмір, өлім, байлық, кедейлік, осы нәрселердің барлығы және бұдан басқа да бүкіл бұл дүниедегі нәрселер Алланың қалауымен, Алланың жаратуымен болатындығын сезіну дейді. Ла шарика ләху фи. Ол нәрседе Алла Тағаланың серігі жоқ. Уайзан кашафа лака хаза лам танзур иля гайри. Осы нәрсе сенің жүрегіңе кірсе, онда Алла Тағаладан басқасына сен жалтақтамайсың дейді. Сен рызқым деп бастығыңа жалтақтамайсың, сен бағанағы тағы басқа біреуге жалтақтамайсың, байға жалтақтамайсың, бір дәкөйге жалтақтамайсың. Неге? Өйткені бүкіл сол әлгі нәрселердің артында Алланың қалауы, Алланың ісі тұрғандығын білесің. Ондай кезде сенің қорқуың Алладан болады дейді, үміт етуің Алладан болады, арқа сүйеуің Алла Тағалаға болады. Неге? Өйткені сен әл-фа'илу әл-инфиради дуна ғайрих, фа-иннаху әл-фа'илу әл-инфиради дуна ғайрих, жалғыз істеуші бұл дүниедегі Алла Тағала екендігін білесің дейді. Уама сиуаху мусаххарун. Алладан басқасы ол барлығы Алла Тағаланың қалауына, Алланың бұйрығына бойұсынушылар. Ластиқлалахум би тахрики зарратин мин малакути самавати вал ард. Бұл дүниедегі бір шаңның тозаңдай бір нәрсені қозғалтуға Алла Тағаладан басқа еш нәрсенің күш құдіреті жоқ. Енді осыны адам, мысалы, көзбен көріп тұрған нәрсеге қалай сенсең, мысалы, мен көзіңмен көріп тұрсың. Қазір мен көзіңмен көріп тұрмын, қолымда телефон тұр. Осы телефонның қолымда тұрғанына, осы телефонның бар екендігіне мен көріп тұрғандықтан да сенемін ғой, бұған күмәнім жоқ. Ал енді сенің әлгі нәрселерге деген сенімің осы көзбен көріп тұрған нәрсеңе деген сенімнен күштірек болу керек деді. Содан күштірек болу керек деді. Сол кезде сенің жүрегіңде Алла Тағалаға тәуекел ету болады деді. Сол кезде Алла Тағалаға тәуекел ету болады. Демек, кез келген істің артында Алла Тағала тұрғанын білесің. Соны сезінесің, соған сенесің, соны растайсың. Яқин деңгейінде. Яқин деңгейінде сенесің. Сол сенімнен не туындайды? Алла Тағалаға тәуекел ету туындайды. Демек, бірінші тәуекел пайда болып, кейін әлгі нәрселер пайда болмайды.
мен алла тағалаға тәуекел етемін деп, жоқ, бірінші сенің иманың күшейеді, яқын деңгейіне жетеді, одан іс туындайды, жағдай туындайды, ішкі жағдай. Ол қандай жағдай? Ол алла тағалаға тәуекел ету жағдайы. Алла тағалаға тәуекел ету сезімі. Демек, кез келген істің артында алла тағала тұр. Алла тағала Құран кәрімде «Валлаху халақакум ва ма таамалун». Алла сендерді және сендердің істеріңді жаратады деді. Сендердің істеріңді жаратады. Бұл сөзді қалай түсінеміз? Енді жалпы иман тақырыбында, иман бабында осындай мәселе бар. Әл-фа'алул мутлақ хуа Алла. Абсолюттық істеуші, іс иесі ол Алла тағала. Ал енді Алла тағала бізді және біздің істерімізді жаратты. Ондай болса қалай болды? Мысалы, шариғатта, дінде қылмыскер бар, қылмыс істеді біреу, қылмыс жасады. Енді оны жауапқа тартады ғой. Мысалы, кісі өлтірді. Кісі өлтірді. Оны кісі өлтірген адам ретінде жауапқа тартады. Ал бірақ мұсылман адам сенімінде бүкіл істің артында Алла тағала тұр деп сенеді. Алла тағала сендері және істеріңді жаратты дейді Құранда Алла тағала. Сонда қалай болды? Имам Ғазали рахмаһуллах осы мәселені осы жерде қарастырады. Әл-джамау байна тәухиди ва шара. Шариғат пен тәухидті біріктіру дейді. Шариғатта қылмыскер бар, жазаға тартылу керек. Дінде, яғни күнделікті өмірімізде шариғатта. Ал ақидаға келген кезде біз айтамыз, бүкіл істің артында Алла тағала тұр дейміз. Сонда қалай болды? Мысал Құранда Алла тағала айтады. Фалам тақтулухум, валакинна Аллаха қаталахум. Мұсылмандарға кәпірлермен соғысқан кезде сендер оларды өлтірмедіңдер дейді. Фалам тақтулухум, сендер өлтірмедіңдер, валакинна Аллаха қаталахум. Бірақ оларды Алла тағала өлтірді дейді. Бұл жерде өлтіруші кім? Әлгі басын шапқан мұсылман ба? Мысалы, Бәдір шайқасында, Ухуд шайқасында, тағы басқа шайқастарда Әбу Жәһілді өлтірген Алла тағала ма? Немесе Әбу Жәһілді кім өлтірді сирада? Сол бағана өлтірген сахаба ма? Кім өлтірді? Алла тағала айтып жатыр, сендер өлтірмедіңдер, Алла тағала өлтірді деді. Бұл жерде, демек, қандай мәселе бар? Себепкер бар, себеп бар. Бірақ сол себептің артында тұрған нәрсе бар. Барлық нәрсенің артында тұрған ол Алланың ісі, Алланың қалауы. Ол болмаса, онда адамдар еш нәрсе істей алмайды. Имам Ғазали рахмаһуллах соны айтып жатыр. Демек, енді Алла тағала адамға таңдау берді. Адамға таңдау берді, оған ерік берді, оған сәрекет ету мүмкіндігін берді. Сол тұрғыдан әлгі істің иесі адам болып есептеледі. Сол үшін ол жауап береді. Бірақ оны беруші кім оған? Алла тағала. Оған беріп жатқан Алла тағала. Имам Ғазали рахмаһуллах оған мынандай мысал келтіреді. Құранда Алла тағала айтады. Қул йатаваффакум малякул маут. Айтуа Мұхаммад, сендердің жандарыңды өлім періштесі алады дейді. Сендерді өлім періштесі өлтіреді дейді. Басқа аятта Алла тағала айтады, Аллаху йатаваффал анфус. Адамдарды Алла тағала өлтіреді дейді. Яғни Алла тағала олардың жандарын алады дейді. Енді кім бұл жерде жанды алушы? Періште ме немесе Алла тағала ма? Алланың әмірімен, Алланың қалауымен періште алады. Сол үшін де өлім періштесі жанды алады деп айтылады. Ал екінші аятта Алла адамдардың жанын алады деді. Яғни кез келген істің шынайы істеушісі соның артында тұрған кім? Алла тағала. Мысалы, Құранда Алла тағала айтады. Уақиа сүресінде «Афарайтум ма тахрусун». Егіп жатқан нәрселеріңді көрмейсіңдер ме дейді? Егіндеріңді көрмейсіңдер ме дейді? Егіп жатқан кім? Адам.
Алла Тағала Құран Кәрімде басқа бір аятта айтады. Біз аспаннан суды түсірдік дейді. Және жерді жырттық дейді. Және өсімдікті өсірдік дейді. Тіпті бағанағы алдыңғы аяттың өзінде де Алла Тағала афараайтум ма тахрусун, егіп жатқан нәрселеріңді көрмейсіңдер ме? Антум тазрауну ам нахну зариун. Оны егіп жатқан, оны өсіріп жатқан сендер ме, әлде біз бе дейді. Демек, істеуші бар, бірақ сол істеушінің артында тұрған құдірет бар. Сол істің артында тұрған құдірет бар. Ол Алла Тағаланың құдіреті, Алланың қалауы. Демек, иман мәселесіне келген кезде біз осылай иман келтіреміз. Ал енді шариғатта спрос болады. Яғни, әркім өзінің ісіне жауап береді. Әркім өзінің ісіне жауап береді. Неге өйткені, Алла Тағала оған соны істеуге мүмкіндік берді. Бірақ біз арғы жағында Алланың қалауы, Алланың құдіреті тұрғанын білеміз, сенеміз, сол үшін де жүрегімізді кімге байлаймыз? Алла Тағалаға байлаймыз. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады. Демек, осы нәрсені түсінетін болсақ, онда бұл жерде ешқандай не туындамайды дейді. Ешқандай қарама-қайшылық туындамайды. Енді бұл мәселені шешіп алсақ, онда келесі мәселені қарастырайық. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады: "Баяну халит тәуәккул", енді сол тәуекел ету сезімін баяндауға көшіп айтады. "Сумма закарна анна мақама тәуәккул янтазиму мин илмин ва халин ва амал, ва қад закарна ал-илм". Біз бағана тәуекел деген үш нәрседен құралады дедік. Біріншісі білімнен, ішкі растаудан, яқин деңгейіндегі, одан кейін іс-әрекеттен, амалдан. Бұл амал енді несі жемісі болып есептеледі. Әлгі сенім, ішкі сенім, білім, растау, яқин деңгейіндегі. Ол тәуекелдің несі болып есептеледі? Негізі. Содан туындайтын ортада не бар? Ішкі жағдай бар. Ол Алла Тағалаға тәуекел ету жағдайы. Яғни ішкі сезім. Ал сыртқы әрекет содан туындайды. Сыртқы әрекет содан туындайды. Мысалы, бір адам қатты қиналып тұр. Қатты қиналып тұр. Үйінде баласына ота жасау керек, ақшасы жоқ. Мына жерде жұмыста оған документтердің арасына үлкен ақшаны салып әкеп тұр. Мынаған қол қойып жіберіңіз. Мынау ақша сіздіңкі деп тұр. Ол ақша оның баласының отасына жетеді. Енді осы жерде иманы әлсіз адам не істейді? Қолды қояды да ақшаны алады. Ал жүрегі Аллаға байланған адам, Аллаға иман келтірген, рызық, өмір, өлім, денсаулық, барлығы Алланың билігінде, Алланың меншігінде екендігіне жүрегімен сеніп, соны растап, соған яқин деңгейінде сенген адам айтады, жоқ дейді. Бұның, яғни, мен Алла Тағалаға тәуекел етсем, Алла Тағала өзі рызқымды жеткізеді. Мен харам жолмен Алланың рызқын іздемеймін деп бас тартады. Ол әрекет етті ғой, сыртқы әрекет. Оның сыртқы әрекетіне себеп болған нәрсе не? Ішкі жағдайы. Аллаға тәуекел ету жағдайы. Ал оған себеп болған нәрсе не? Оған әлгі ля иляха илляллах вахдаху ля шарика лах лахул мульку лахул хамд деп айтқан сөзіне ішкі бағанағы жүректегі сенімі. Сол себеп болды. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтып жатыр. Демек, тәуекел деген бұл үш нәрседен тұрады. Енді біз білімге қатысты айттық бағанағы. Нені білу керек, нені неге сену керектігін айттық. Енді одан кейін Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады. Енді тәуекел жағдайына келетін болсақ, ат-тәуаккулу муштаққун миналь уакала. Юқалу уаккала амраху иля фулан. Тәуекел деген сөз, араб тілінде біз тәуекел ету дейміз, Құдайға тәуекел ету. Тәуекел ету деген негізгі түбіріне қайтатын болсақ, тәуаккала деген сөз. Тәуаккала. Ва аляллахи фа тәуаккалу. Жалғыз Аллаға тәуекел етіңдер. Құранда Алла Тағала айтады.
وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Тәуекел етушілер Алла Тағалаға тәуекел етсін деді Құранда. Жалғыз Аллаға. Осы тәуекел деген сөздің түбірі уәкәлә деген сөзден шығады. Уәкәлә. Уәкәлә. Ісін біреуге тапсыру. Бізде қазақ тілінде де мысалы өкілі деді, пәленшен өкілі. Бізде мысалы діни басқармада әр облыстағы муфтидің тағайындаған сол облыстағы діни ахуалға жауап беретін адам не дейді? Өкіл имам дейді. Өкіл деген, яғни сол іс оған тапсырылған деген сөз. Өкіл. Қазақ тіліндегі өкіл деген сөз. Ол араб тіліндегі уәкәләдан шығады сол. Уәкіл дейді. Арабша уәкіл дейді. Уәкіл, яғни бір іс тапсырылған адам. Демек, тәуәккүл деген сөз ісіңді Аллаға тапсыру. Ісіңді Аллаға тапсыру. Енді сіз өзіңіздің ісіңізді біреуге тапсыратын кезде тапсыруыңыз тәуекел деп аталу үшін, яғни оған тәуекел ету, оған сеніп тапсыру деп аталу үшін мына бір сенім болу керек деді. Қандай сенім болу керек? Біріншісі итминану нафс. Ва уфуқун би. Соған ісіңді тапсырған кезде жүрегің тынышталады деді. Жүрегің тынышталады, жүрегіңде оған деген сенім болады. Және адамул иттихам бит тақсир. Ол менің ісімді кірісіп толық атқармайды деген оны айыптаудың болмауы. Мысал, сен саған айтады, пәленшеге тапсырсай ісіңді десе. Сіз айтасыз, ол кірісіп, ықласпен істемейді дейсіз. Болады ғой сондай. Мысал, біреу болады, сіз оған толық сеніп, ісіңізді тапсыра алмайсыз. Бір адам болады, оған толық сеніп тапсырасыз. Бұл мықты кірісіп, ықласпен істейді, маған сенімді алдап кетпейді, лақтырып кетпейді, кез келген тапсырған ісіңді алып шығады деген сенде сондай сенім болады. Сондай сенім болған кезде сен ол ісіңді оған сеніп тапсырасың да, мына жақта сондай бір жүрегің тыныш жата бересің. Болады ғой сондай, мысалы өзің сенетін адамың болады. Кез келген істі тапсырған алып шығады. Енді былай айтқанда, сен оған тәуекел етіп жатсың, оған арқа сүйеп жатырсың. Енді сол ісің сенің тәуекел деп аталу үшін бірінші не болу керек екен? Жүректе тыныштық болу керек екен. Оған сенім болу керек екен. Оны айыптау болмау керек екен. Айыптау. Не бұл ықлас емес. Бұл от души. Енді қолынан келеді істесе, бірақ от души істемейді дейді. Мысалы, дұрыс па? Біреу күліп жүріп істейді, сықырып жүріп істейді дейді. Біреудің тірлігін сықырып жүріп істейді деп. Яғни жан ауыртпайды, жан ашмайды. Болса болды, болмаса болмады деп жүретін адам бар. Сол нәрседе айыптамау дейді. Және сондай ақ, валам яътақид фихи аджзан ва қусура. Қолынан келмейді деп оны айыптамау дейді. Демек, айыптау екі нәрседе болады. Біріншісі, қолынан келіп тұрса да ол ықласпен істемейді, кірісіп істемейді деген айыптау. Мысалы, сен білесің, біреудің мықты маман екендігін. Анау пәленше қол астында істейтін мықты маман ғой, соған тапсырсайшы десе, біреу сіз айтасыз, ол жан ашыр емес дейсіз. Яғни оның жаны ашымайды, ол жаны ашып ықласпен кіріспейді деп айыптайсыз. Оны сіз қай жағынан айыптап тұрсыз? Жан ашырлық жағынан айыптап тұрсыз. Іс қолынан келмейді деп айыптап тұрған жоқсыз. Екінші бір адамды айыптаған кезде не деп айыптайсыз? Оның қолынан тірлік келмейді деп. Оның қолынан тірлік келмейді деп айыптайсыз. Істегісі келеді, бірақ істей алмайды. Істегісі келмейді, істегісі келеді, бірақ істей алмайды. Сол үшін де сөз бар ғой. Надан, не дейді? Надан дос, ақылды жаудан көре зияны көбірек дейді. Надан достың ақылды жаудан көре зияны көбірек дейді. Неге? Өйткені ол надан. Саған жақсылық істеймін деп жамандық істеуі мүмкін.
бір нәрсені артық істеймін деп тыртық істейді. Сол үшін де Құранда Алла Тағала Шуайб алейхиссаламның қызының сөзін келтірген кезде, енді риуаяттарда Шуайб алейхиссалам дейді ғой, Мұса алейхиссаламды үйіне алып келеді, екі қызына малды суаруға көмектескеннен кейін Мәдиян еліне қашып барған кезде. Сонда әлгі қыз айтады ғой, Алла Тағала, сен оны жұмысқа ал, баратын жер жоқ екен, сен оны жұмысқа ал. Инна хайра ман истаджартал қауиюл амин дейді. Ол сенімді әрі күшті дейді. Сенімді әрі күшті. Бұл жерде екі нәрсені айтып жатыр. Демек ол ықласпен істейді, қиянат жасамайды. Және екіншісі күшті деген қолдан іс келеді деп жатыр. Біреу бір нәрсені істей алмаған кезде, немесе істемеген кезде, ол не кірісіп істемегендіктен болады, жанашырлық болмағандықтан, немесе қолынан келмегендіктен болады. Демек, сен біреуге ісіңді тапсырған кезде, тәуекел еткен кезде оған, сол оған тапсыруың тәуекел болу үшін, тапсырған кезде сондай бір ішкі сеніммен тапсыруың керек, ішіңде алаңдау болмау керек, және оған екі жағынан сенуің керек. Бұл жанашыр, және қолынан келеді деп сену. Осы нәрселер жиналған кезде сенің ісіңді тапсыру тәуекел болып есептеледі. Ал мысалы біреуге тапсырып қойып, ісіңді тапсырдың, бірақ алаңдап отырсың. Іштей қорқып отырсың. Істей ала ма, істей алмай ма деп. Әр жарты сағат сайын оған хабарласасың. Не болып жатыр? Не істедің? Қай деңгейге жетті? Қайта-қайта хабарласасың, қайта-қайта сұрайсың. Қажет болса бағанағы бақылайсың оны камера арқылы, жанына тағы біреуді қойып қоясың. Тексеріп жүру үшін. Бұл тәуекел ету болып саналмайды. Бұл тәуекел ету емес. Енді Имам Ғазали рахмаһуллаһ оған мынандай бір мысал келтіріп жатыр. Егер дейді, сені бір істе мейлі ол бағанағы ресми айыптаушы тарап болсын, немесе басқа жақ болсын, немесе біреу жала жапты, сөйтіп сен бір нәрсе айыптап жатыр. Сен енді өзіңді ақтап шығу үшін адвокат жалдайсың. Адвокат жалдайсың, немесе енді адвокаттың ісіне әлгі расследование дейміз ғой, расследование. Сол істі зерттеу ма? Яғни бірінші істі қарайды. Ау? Жоқ, сол неден алдын, әлгі сотқа барудан алдын бірінші. Сол қалай болды, мысалы бағанағы, соны айтқан жеріне барып тексереді, ананы тексеретін. Ол жерде ол жала жапқанда бір нәрсені арнайы ұйымдастырған болуы мүмкін, соның әлгі қателіктерін шығарып дәлелдейді. Соның барлығын сеніп біреуге тапсырасың. Демек, қорғауды, әлгі істі зерттеуді, басқасының барлығын бір адамға сеніп тапсырасың. Сеніп тапсырған кезде сенде оған қатысты енді ісіңе соны өкіл етіп жатырсың ғой. Бағана тәукел араб тіліндегі ісіңді тапсыру соған. Соған тәуекел етіп жатырсың. Тәуекел ету үшін бұл жағдайда сенде төрт сенім болу керек дейді. Немесе төрт нәрсеге сенуің керек оған қатысты дейді. Біріншісі мунтахал хидая, екіншісі мунтахал қуа, үшіншісі мунтахал фасаха, төртіншісі мунтахал шафақат дейді. Мунтахал хидая дегеніміз не? Яғни ол сол істі жан жақты зерттей алады. Мықты криминалист дейміз ба? Криминалист қой оны зерттейтіні. Мықты криминалист. 100% сенесің оған. Екіншісі, бұл бірінші не үшін керек дейді? Лиярифа биха мауақиат тәлбис. Яғни қай жерде жала жабылды, қалай ұйымдастырылды, соны зерттеп ашып беру үшін ол сол жағынан мықты болу керек. Сен соған сенуің керек дейді. Екіншісі мунтахал қуа дейді, немесе мунтахал қудра, лиястаджрия аля тасрих біл хақ. Енді сол зерттеген нәрсесін жасырмай айту үшін дейді. Зерттеп тапқан нәрсесін жасырмай айту үшін ода не болу керек? Батылдық болу керек. Батырлық болу керек. Және үшіншісі мунтахал фасаха дейді, тілі шешен болу керек. Соны дұрыс жақсылап жеткізу үшін
Мысалы, адвокат шығып әдемі сөйлеген кезде кейде кейде емес енді жалпылама адамдарға сөзі әсер етеді. Сөйтіп мәселені істі өзінің пайдасына шешеді. Үшіншісі, оның шешендігіне сенімің болу керек деді. Және төртіншісі, оның жанашырлығына сенімің болу керек деді. Біріншісі, яғни ол сол істі зерттей алады деп сенуің керек. Екіншісі, зерттеудің нәтижесін қорықпай айта алады деп сенуің керек. Үшіншісі, соны шешендікпен дұрыс жеткізе алады деп сенуің керек. Төртіншісі, ол маған жанашыр деп сенуің керек. Сол кезде сен әлгі адамға тәуекел ете аласың деді. Әлгі адамға тәуекел ете аласың. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтады: "Фаин шакка фил арбаа ау фи вахидати минха ау джауза ан якуна хасмуху фи хазихи ал арбаа акмала минху лам татмаинна нафсуху иля вакили". Енді сол жалдаған адамыңа осы төрт нәрседе сенбесең деп күмән келтірсең. Немесе соның бірінде сенбесең. Немесе қарсылас тарап менің жалдаған адамымнан күштірек, қарсылас тараптың жалдаған адамы менің жалдаған адамымнан күштірек деп сенсең дейді, онда лям татма инна нафсуху иля вакили. Онда сенің жүрегің әлгі адамға қатысты тыныштық таппайды дейді. Яғни оған сен толық сенбейсің алып шығатындығына. Оған себеп болған нәрсе не болды? Әлгі төрт нәрседе оған сенбейсің, немесе соның біреуінде сенбейсің. Е, бұл мықты маман, иә, жақсы сөйлей алады, қорықпайды, бірақ маған жанашыр емес, маған жаны ауырмайды деп мысалы ойласаң. Немесе екінші тарап бұдан күштірек деп сенсең дейді. Екінші тарап күштірек деп. Мысалы кейде болады. Кейде болады, арнайы заказ болады. Дұрыс па? Заказ берген жақ. Айыпталып жатқан жақтан күштірек болады. Ол жеке адамдар болуы мүмкін. Ол кейде, мысалы, мемлекет болуы мүмкін. Енді, мысалы, шулап кетті, бір нәрсе болды, резонанс болды. Енді, мына істі былай шешу керек. Сондай тапсырма берілді. Ондай кезде, оны сен біліп тұрғаннан кейін айтасың ғой, бұл іс бәрібір былай шешіледі деп. Енді не қыласың? Толық сене алмайсың. Бұл сен түсінікті ғой, бұның артында мысалы бір заказ тұр, немесе былай болып тұр, демек мәселе былай шешіледі деп сен білесің. Имам Ғазали рахмаһуллаһ айтып жатыр, демек сен әлгі адамыңа толық сенбесең, немесе сеніп тұрсың, бірақ екінші жақ одан күштірек деп сенсең, онда сенің әлгі адамға арқа сүйеуің ол шынайы тәуекел ету болмайды деді. Енді иза арафта тәуәккүлә фи хазәл мисал, осы мысалдан тәуекелдің не екенін білсең, фақис алейхи тәуәккүлә аляллаһи тааля, енді Аллаға тәуекел етуді соған салыстырып көр деді. Осы ережеге сал деді. Одан кейін айтады: фаин сабата фи нафсика аннаху ла фаиля илляллах, сен жүрегіңде құдірет иесі барлық нәрсенің артында тұрған Алла тағала деп сенсең деді. Яқын сеніммен сендің. وَاعْتَقَدْتَ مَعَ ذَلِكَ تَمَامَ الْعِلْمِ وَالْقُدْرَةِ عَلَى كِفَايَةِ الْعِبَادِ. Және осымен бірге Алла тағаланың білімі, құдіреті пенделерді жарылқауға, пенделерге жақсылық жасауға жеткілікті деп сенсең деді. ثُمَّ تَمَامَ الْعِنَايَ وَالْعَطْفُ وَالرَّحْمَةُ بِجُمْلَةِ الْعِبَادِ وَالْأَحَادِ. Және Алла тағала бүкіл құлдарына, бүкіл жалпы құлдарына және жеке-жеке адамдарға мейірімді, рахымды деп сенсең. وَأَنَّهُ لَيْسَ وَرَاءَ قُدْرَتِهِ قُدْرَةٌ, оның күшінен артық күш жоқ деп. Бағана айттық қой, мысалы сен біреуге бір істі тапсырып жатқан кезде екінші жақ одан күштірек деп білесің. Ол кезде не болмайды? Сенде толық сенім болмайды. Енді бұл жерде сен Алла тағалаға тәуекел етіп жатқан кезде Алладан күштірек басқа жақ бар ма екінші тарап? Жоқ қой. Демек сенің әлгі тәуекелің шынайы болу үшін болды, бүкіл нәрсе Алланың қалауында.
Алладан артық ешқандай құдіреті еш жоқ. Уалайса вараа қудрати қудра. Алланың құдіретінен асатын ешқандай құдірет жоқ. Уала вараа мунтаха илмихи илм. Алланың білімінен артық ешқандай білім жоқ. Уала вараа мунтаха инаятихи бика ва рахматихи лака инаятун ва рахма. Алланың мейірімінен, Алланың жанашырлығынан артық ешқандай мейірімділік жоқ, жанашырлық жоқ деп сенуің керек. Алла Тағала сіз бен бізге ата-анамыздан да мейірімді. Яғни сен солай сенуің керек өзіңе сыңып тапсыратын кезде. Алла Тағала маған мейірімді, Алла Тағала маған жанашыр, Алла Тағала мені жақсы көреді деп. Осы нәрселер жиналған кезде иттакала қалбука алейхи вахда ва лам йалтафит иля ғайрихи биваджи. Сенің жүрегің түгелдей Алла Тағалаға байланады. Сол кезде сенің жүрегің шынайы Алла Тағалаға тәуекел етеді, басқа еш нәрсеге жалтақтамайды дейді. Әлгі ісін тапсырған кезде, төрт нәрсеге сенген кезде, ол ісін толық тапсырады ғой. Сол сияқты енді сен мына жерде, Алла Тағала бүкіл әлемнің жаратушысы. Барлық нәрсе Алла Тағаланың қолында. Сенің рызқың, пайдаң, зияның, кедейлік, байлық, өлім, өмір, бақыт, бақытсыздық. Барлық нәрсе Алла Тағаланың қолында. Адамдардың жүрегі Алла Тағаланың қолында. Және сен сонымен бірге білесің, Алла Тағала саған мейірімді, Алла Тағала саған жанашыр, Алла Тағала сені жақсы көреді. Алланың құдіретінен артық ешқандай құдірет жоқ. Осы нәрсенің барлығы сенің жүрегіңде жиналған кезде, сенің жүрегің Алла Тағалаға байланады. Сол кезде ішкі сезім туындайды. Қандай сезім? Алла Тағалаға тәуекел ету деген сезім. Және сенің жүрегің басқа еш нәрсеге жалтақтамайды. Уала иля нафсихи ва хаулихи ва қуватихи. Тіпті өзіңе де жалтақтамайсың. Яғни біреу кейде өзіне сенеді ғой. Мысалы, бағанағы өзім үйтуім керек, өзім бүйтуім керек деген сияқты. Жоқ. Сен ісіңді толық Алла Тағала тапсырған кезде өзіңе де басқаға да жалтақтап қарамайсың. Неге? Өйткені ла хаула ва ла қуата илля билля. Алланың күш құдіретінен артық ешқандай күш құдірет жоқ дейді. Демек, Алла Тағалаға тәуекел ету деген осындай сезімдерден туындайтын нәрсе. Енді сол Алла Тағалаға тәуекел ету тағы да бірнеше деңгейге бөлінеді екен. Алла нәсіп етсе, оны келесі дәрісте үйренетін боламыз. Алла Субханау Тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін. Білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллаһумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илайк.